Үшінші мегаполис кәсіпкерлері электр энергиясы үшін сәуір айынан бастап 47 теңге төлеп келді. Шығынға батқан бизнес иелері бірнеше рет наразылық білдіріп жиналды. Ал қоғамдық кеңес отырысында жиын қатысушылары энергетика басқармасы басшысына осы мәселе бойынша жазылған хатқа әлі күнге дейін жауап ала алмағанын айтты. Электр энергиясының не үшін қымбаттаған туралы 28 теңгеден 47 теңгеге қымбаттаған. Кейін сіздердің жауаптарыңыз бойынша 47 теңгеге арзандатылды. Кәсіпкерде өте ауыр болды. Сіздерге хат жазғанбыз, осы уақытқа шейін жауабын алмадық. Қазіргі таңда қандай жағдайда тұр? Кәсіпкерлердің электр энергия бағасы. Тиісті басқарма басшысы бұған дейінгі жағдайды түсіндіріп, тарифтің не себепті қымбаттағанын айтты. Сөзінше, қазір кәсіпкерлер үшін тариф бағасы қайта 25 теңгеге төмендеген. Үкімет тарапынан хат түсті. Осындай ортадағы мекемелерді алып тастаңыз. Прямой договорға отырыңыз. Бірақ оған қарамастан, егер сіз білсеңіз, қазір бүткіл индустриялық аймақтарда баға энергопоток түсірді 25 теңгеге. Сондай ақ, қоғамдық кеңес мүшелері жұлдыз индустриалды аймағында бірнеше жылдан бері инфрақұрылым жүйесінің жүргізілмей тұрғанын жеткізді. Бизнес иелері үшін арнайы аймақта не газ жоқ, не кәріз су жүйелері тартылмаған. Басқарма басшысы қазір бұл аумақ бойынша мердігердің ауысқанын айтады. Ол сотталған, сақалды құрылыс болған. Қазіргі таңда мердігерін мелиоратор деген газды қосты, бетум шығаратын заводтар жайлап жәмендеп қосылып жатыр. Су, жол, газ, кәріз. Жалпы сентябрь жоспарлап отыр біздің мердігер. Айта кетейік, Шымкентте 81 елді мекеннің 80-і сапалы ауыз сумен қамтылған, ал қаланы кәріз жүйесімен қамту 60% құрайды. Биыл көрсеткішті 65%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Гүлдана Сидрасул, Ильдар Жүнісханов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.